Осы тақырыпты одан әрі жалғастырсақ, Қазақстанда онлайн сатып алу және маркетплейстердің дамуы соңғы жылдары қарқынды түрде өсіп келеді. Халық танымал платформаларға кіріп, өздеріне қажетті тауарларды, соның ішінде электроника, киім-кешек, азық-түлік және тұрмыстық техникаға тапсырыс беріп жатады. Онлайн сауданың қолайлығы, жылдам жеткізу және жеңіл төлем тәсілдері бұл саланың танымал болуына ықпал етеді. Ал кімде болса смартфон арқылы онлайн тапсыруда ыңғайлы санайды, сондықтан да мобильді қосымшалардың маңызы зор деп санайды. Сонымен қатар электронды сауданың бөлшек саудадағы үлесі тұрақты түрде де артып келеді. Ал осы бағытта туындайтын мәселелерде жоқ емес, оның бірі тапсырыс беремін деп алаяқтарға алданып сан соғып қалатындар бар. Міне осы және өзге де сұрақтармен Батыс Қазақстан облысы сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы Киматова Эльмира Нұрғызымен байланысқа шығып отырмыз. Эльмира ханым, қайырлы күн. Я өзіңіз естіп отырғандай, онлайн сатып алу, яғни маркетплейстер қазіргі таңда дамып келеді дедік. Енді Қазақстанда онлайн сатып алу кезінде тұтынушылардың құқықтары қалай қорғалады? Осыдан бастасақ. Бәрімізге мәлім, соңғы жылдары біздің республикамызда электрондық саудан дамуын өсу байқалады. Бұл себептен де біздің Батыс Қазақстан өңіріміздің азаматтарының менің құқығымды осы электрондық сауда алаңына арқылы жұмыс жасайтын сатушы менің құқығым бұзылды деген біздің өңірімізде де өтініштерін саны өсуде. 2023 жылдың енді байланыс өздеріңіз көріп отырғандай онша емес секілді. Басқа қаладан бізге байланысқа шығып отыр. Айта беріңіз. Арасында үзіліп кетіп жатыр енді. Айта берейін ба, осы жылдың өткен кезеңінде 47 өтініш түсті. Біздің Батыс Қазақстан облысының сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне Каспи кезет және Валберс осы сауда алаңы туралы жұмыс жасайтын осы сауда алаңдарына жұмыс жасайтын сатушыларға қатысты өтініштер келіп түседі. Бұдан әрі әлеуметтік желілері арқылы өтініштер келіп түсуде. Сауда тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті құрған Telegram бот арқылы өтініштер келіп түседі. Қауыр желі арқылы өтініш келіп түседі. Менің айтап кететінім, осы өтініштердің саны қазіргі уақытта көбеюде. Көп өтініш келіп түседі. Енді Валберс арқылы жұмыс жасайтын сатушылар менің құқығымды бұзды деген өтініш келіп түсе, бұл өтінішті қарауға шешуге жеңілдірек. Немесе осы 3-4 жылы бұрын тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитетімен бір топ құрылды. Бір топқа осы әр аумақтың департаментінің өкілдері кірді және Валберс алаңының өкілдері келді. Департаментке өтініш келіп түскенде бұл біз өтінішті осы топқа жібереміз. Валберсің өкілдері бұл өтінішті қарап, немесе осы ақшаны қайтару, немесе тауарды ауыстыру сұрақтарын қарап, тұтынушым сұрақтар осылай шешіледі. Ал немесе Каспи алаңы, сауда алаңы жұмыс жасайтын сатушы менің құқығымды бұзды деген өтініш келсе, бұл өтінішті шешуге енді қиындырақ. Біз бұндай жағдайда тұтынушыға көмектесеміз. Тұтынушы заңның нормаларына сәйкес бұндай сатушыға наразылық жіберуге тиісті. Біз сол наразылықты жіберуге көмектесеміз. Бұл наразылықтың жіберу шешімді шешуге әкелмесе, онда біз сотқа талап арыз жіберуге көмектесеміз. Және сот бұл тұтынушының талап арызын қараған кезде сот процесіне үш тұлға ретінде қатысып, ақшаны қайтаруға осылай жәрдемдесеміз. Яғни тұтынушыларға сапасыз тауар жеткен жағдайда, немесе тауарды қайтару, ауыстыру ережелеріне байланысты енді өзіңіз түсінікті нақты айтып бердіңіз. Енді осы тұрғыда жаңа өзім жоғарыда айтып кеткендей, мына маркетплейстерде алаяқтық жағдайлары орын алатыны белгілі. Енді айтып жатады ғой, айналамызда таныстарымыз бар, әріптестеріміз бар дегендей, немесе мына әлеуметтік желілерде де жазып жатады, видеолар салып жатады, мынаған тапсырыс бердім, алданып қалдым, бұл жағдайда не істеймін деп сондай бір жағдайға тап болатындар бар, е, тұтынушылар. Енді осы алаяқтық жағдайларынан қалай сақтануға болады? Осыған бір түсінік берсеңіз өзіңіз.
Біздің департаментқа маған осы сауда, электрондық сауда платформасы арқылы сапасы төмен тауар жіберілді деп, тек бұндай өтініштері түспейді. Бізге тағы да осындай өтініштер түседі. Немесе мен бұл тауарға ақшасын толық жібердім, немесе осы уақытқа дейін тауарды алмадым деген өтініштерде түсу. Және тағы да осындай өтініштерде түседі. Бұл сатушымен тауарға арқылы қатысты ақпарат орналастырған, бірақ та маған сатушымен жіберген тауар бұл ақпаратқа сәйкес келмейді. Мүлде маған басқа тауар жіберіпті деген осындай өтініштерде түсуде. Сосын да біздер әрі осы телевидениеға барғанда да, мақала орналастырғанда да тұтынушыларға түсіндіріп айтамыз. Сіз тауар алатын жағдайда, бұндай шешімге келгенде асықпаңыз. Тауар ақшасын толық жібермей, келесі сізге керек ақпаратты бұл сатушыдан алуға сондай жағдайға барамыз деп. Бұл кәдімгідей заң нормаларына сәйкес жұмыс жасайтын сатушы болса, бұл сатушының парақшасында сізге керекті, өзекті толық ақпарат орналастыруға тиіс. Бұл сатушының аты жөні, мекен жайы, электрондық поштасының ақпараты, туралы ақпараты, және бұл таварды сізге, тавар келіспеген жағдайда қалай қайтарам, қайтарудың шарттары болу керек. Сізде бір сұрақтар болса, сіз бұл тұтынушыға қоңырау, бұл сатушыға қоңырау шалып, сізге керек ақпаратты алуға сіздің құқығыңыз бар. Тұтынушылар құқықтарын қорғау заң нормаларына сәйкес, сізге, сізде бір керекті, өзекті сұрақтар туындаған кезде, сізге бұндай сатушы толық ақпарат беруге тиісінші деп осылай түсіндіреміз. Жақсы, енді өздеріңізден бөлек жалпы осы мәселені, маркетплейсер, онлайн сатып алу магазиндері бар, осының барлығын қандай құзырлы орган бақылайды жалпы? Бұндай сұрақты бақылайтын сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменттері, әр өңірде бар сондай департамент. Жалпы, аха. Әр өңірлік бұндай департаменттер бар. Жақсы. Енді тағы бір құқықтары. Айта беріңіз, жақсы. Аха, тұтынушылардың құқықтары бұзылған жағдайда азаматтар осындай өңірлік департаменттерге келіп, өтініш жазуға, немесе е-өтініш платформасы арқылы өтініш жіберуге сондай құқықтары бар. Енді жалпы осы платформалардың біріне мен кірдім дейінші, кірген кезде мен өзіме қажетті жаңағы дүниені көрсетем, тауып алам, іздейм, ол маған шығады көз алдымда. Енді осы маған қажетті нәрсені, затты тапқаннан кейін, сонымен сол затты ұсынып отырған компания делікші, жеке тұлға, жаңағы кәсіпкер делік, немесе белгісіз, мысалы, оны мен алаяқ емес екендігін бір қарағанда қалай түсіне алам? Осының бір белгілері ма, бар ма? Мен айтқандай, затқанын жоғарыда. Енді жаңа поштасын көрсетеді дедіңіз, одан бөлек мысалы. Қайтару жақтары бар. Сатушын сондай парақшасында пікірлер болады. Сол пікірлермен бәрі танысу керек. Заң нормаларына сәйкес жұмыс жасайтын сатушы болса, айтып тұрмын, бұл сіз қоңырау шалғанда сізге бұл сатушы толық ақпарат берді. Бұл алаяқтық болса, онда телефон арқылы сіз бұл сатушыға хабарласа алмайсыз. Бүгіне де сондай болады. Сосын астындағы жаңа пікірлерді, жалған пікірлерді қалдыру мүмкін емес қой, иә? Барлығы да рас пікірлер, шынайы пікірлер. Соған қарап та білуге болады дейсіз ғой. Жақсы, рахмет, сұрақтарымызға жауап бер, уақыт бөлгеніңізге рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Батыс Қазақстан облысы сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы Киматова Эльмира Нұрғызы болатын. Сау болыңыз.